Жереймі бөскен оңтүстіктің дихандары нарқа төселіп еңбек етеді. Таулы өңірде тұрса да қазығұрттық шаруалар жылы жай көлемін 58 гектарға жеткізген. Агротехникалық талаптарды қатаң сақтаудың нәтижесінде түсімде көбейді. Табысына қарай еңбеккерлердің де жалақысы артқан. Шағын ғана Тұрбат ауылында жылыжай салып, көкөніс өсірумен айналысатын бірнеше шаруашылық бар. Ауыл жастарының басым бөлігі осында жұмысқа орналасқан. Екі қолға бір күрек тапқандардың бірі Мамыржан Дауран. Ол өнімді мол беретін голландиялық қызанақты күтіп баптаудың қырсырын жетік меңгеріпті. Бір айдан кейін бір помидордың өзінде 8-9 кило анандай помидор аламыз. 60-70 мың беріп жатыр айлықтарымызды. Соған рахмет, көтерілді айлықтарымыз жақында. Жаста болса, тұтастай бір шаруашылықты басқарып отырған Ілияс, алғашында бір жарым соттық жерді жалғалып, қызанақ егумен айналысқан. Осылайша ата кәсіпке ден қойған оның қожалығында қазір жылыжай көлемі 2,5 гектарға жеткен. Біз өзімізді үйсіп, өзімізді кәсіпкерлік немен көрсетсек, шаңырағымызды көтерсек, Қазақстан елін бүйтіп көрсетіп, өзімізден көкөністерді бәрін шығарсақ, істеп жатқан балдарға жұмыс ақысын көбейтіп, айлығын сәл көбейтіп, сол жұмысты не қылып бізде көбейтсек қуаныштамыз. Шаруашылық мемлекеттен жылына 2 рет субсидия алады екен. Бұл қаржы көмір мен қызметкерлердің асауқатына кеткен шығынды жабады дейді диқандар. Қожалықта қызанақ пен қиярдан бөлек лимонның жаңа түрі өсірілуде. Жалпы көлемі 5,5 соттық жылыжайға осыдан 4 жыл бұрын 300 түп насияқты лимон ағашы отырғызылған. Мамандардың айтуына қарағанда алғашқы түп отырғызылғаннан кейін бір жылдан кейін өнім сала басталған. Осы жылыжайдың ішіне қан қысымы жоғары азаматтар келіп, бірнеше сағат жүретін болса, насияқты жапырақтардан бөлінген таза ауа адамның денсаулығына да пайдалы дейді. Дәуленесі бар адамдар ішінде айланып жүрсе дәуленесін түсіреді. Лимонның апельсиновый сорты, апельсиновый. Сатыстырғанда екеуін, бір-бірін сатыстырған сорты, постыны аршып, әден-әден бөліп-бөліп, стаканға салып, бұрынғыдай кесіп, неп жүрмейсіз. Ауданда жылыжай шаруашылығын дамытудың 2015 жылға дейін есептелген бағдарламасымен жұмыс атқарылуда. Өңірде биыл қосымша 14 гектарға жылыжай салынбақ. Үлкен шаруашылықтардан басқа тұрғындар үйлерінің іргесіндегі жерлеріне де жылыжай салып жатыр. Диқандарға үкімет тарапынан қаржылай көмек көрсетіліп, көкөніс өсіру әдістері үйретіледі. Ол микрокредиттік және несие ұйымдармен бүгін таңда жұмыс атқару, яғни бірінші қаржылық мәселесін шешетін болсақ, жылыжай көлемі өзінің бүгінгі тұрғындардың өздері көз жетіп отқаны, оның пайдалылығы және де жұмыс мәселесін жұмыспен қамтуды өз шешімін тауып өтетін болады. Бұл нарық заманына бейімделген диқандардың шаруасы. Жылыжайдағы өнім аяқтала бере, ерте пісетін көкөніс базарға шығарылады. Осылайша сұранысты жыл 12 ай қамтамасыз етуге болады дейді шаруалар. Аудан әкімдігі маусымаралық кезеңде баға шарықтап кетпеу үшін шаруашылықтардың кезекпен көшет отырғызуын үйлестіріп отырады. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбішев, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан облысынан.